Таскен елді мекені Оразбай ата көшесі номер 115-ші мектептің аумағы. Әр жауын жауған сайын балдарға мектепке кіруіне қолайсыздық тудырады және судың мектептің жанынан кететін жері жоқ дейді. Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясы бұл отырысқа тыңғылықты дайындалыпты. Күн тәртібіндегі жалғыз мәселе Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының өткен жыл атқарған жұмыстары туралы есебі тыңдалды. Бүгінгі отырысқа дейін комиссия мүшелері қала аумағындағы елді мекендерді аралап жолдардың сапасын тексерген. Қорытындысы көңіл көншітпейді дейді олар. Байқалмақ көшесі жөндеу жұмыстары былтыр жүргізілген, ал қазіргі таңда жағдайы сын көтермейді. Келесі слайд, бұл да сол Таскен елді мекені, Балқыбеков көшесі. Құрылыс жұмыстары жүргізілген, көріп тұрғандарыңыздай пешеходтар жаңадан салынған, бірақ толығымен аяқталмаған. Үшінші суреттен көрсеңіздер болады, жартысына дейін келген пешеход. Ары қарай істелмеген. Бұл бейне материалдар жолдардың сапасына қатысты қаланың іргесінде тұратын қалалықтардың арыздары негізінде жасалған. Жолдың құрылысына қыруар қаржы бөлініп жатқанда, оның сапасын қадағаламау қастандықпен теңдейді партиялықтар. Соны жолдың сапасын жа көріп отырсыздар, не выдерживает никакой критики. Вообще, анау сапа деп айтпай, жол деп айта алмайсың. Қыруар ақша бөлініп жатыр, бірақ жұмыстың жағдайы сапасы болмай жатыр. И істеліп жатқан жұмыс мынау көріп тұрсыздар, өте нашар. Иә, мынау Азат туралы айтып кету керек. Мынау Ақбастау көшесі жағы көрдіңіздер, сапасы өте нашар. Басқарма басшысы сын ескертпелерімен толық келісетінін айтып, кемшілікті жоюға қабылданған шараларға тоқталды. Бұған дейін де көтерілген. Сондықтан қазір мынау негізгі, мынау орташа жөндеу 3 жылға дейін олар гарантиясы бар. Сондықтан қазір бұл мәселе бойынша бізде менің орынбасарым Байымбетпен қазір жұмыс тобы құрылды. Осы март айынан бастап біз оған қоғамдықпен 10 адам тағы да алдық та, қазір 15 адаммен былтырғы жасаған жолдардың бәріне не аламыз. Зерделі жұмыстарын жасап, барлық мониторинг жасап, предписаниемен официально тасып мердігер беріп, егер орындамаған жағдайда біз оны құзырлы орындарға береміз. Мен сіздерге мамыр айында мен сіздерге айтып беремін. Басқарма басшысының мәлімдемесі қабыл алынды. Шаһардағы инфрақұрылымды дамыту бағытында биыл да ірі жобалар жүзеге аспақ. Есесіне бюджеттен қыруар қаражат бөлінген. Нысандардың сапасына аса көңіл бөлу жөнінде басқарма басшысына тапсырма да берілді. Оның орындалуы 2-90-ның ортасында қаралатын болады. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.